Баршаңызға қайырлы күн достар. Ұстап жатырған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін сіздерге ауыз ашарға дайындауға болатын өте дәмді ерекше кешкі асты ұсынғым келіп тұр. Тауық етін өте дәмді қаймақты соуспен дайындайтын боламыз. Ең әуелі тауық етін жақсылап жуып тазалап алып, осылай ірі-ірі бөліктерге бөле отырып, барлығын турап шығатын боламыз. Одан соң қызып тұрған табаға 2 сұйық майдан және де маргариннен қосып, қанша керектігі жөнінде барлығын төменге жаза кететін боламын. Қызыған соң жаңағы тауық етінен салып, жақсылап қуыратын боламыз. Араластыра отыра, осылай қуырып отыратын боламыз. Сол мезетте бұның үстіне салатын пиязымызды алып, ұсақтап барынша турап шығатын боламыз. Оны да жаңағы қуырып жатырған тауығымыздың үстіне қосып, бұны да қызарғанша тағы да қуыратын боламыз жақсылап. Барлығын араластыра отырып. Сол мезетте соусын дайындаймыз. Соусына бізге көріп тұрғаныңыздай қаймақ, чеснок 2 дана, және де дәміне қарай тұзын, бұрышын, салқын су. Айта кеткендей, қанша керектігі жөнінде барлығын төменге описание бөліміне жаза кететін боламын. Барлығын қоса отырып, ең соңғы бөлігінде 1 ас қасық ұн қосамыз. Бұны міндетті түрде жасаңыздар, сонда соустарыңыз өте қою, өте дәмді болып шығады. Мінекей барлығын құйып, 25 минутқа бұқтырып, бетін жауып, баяу отта пісіретін боламыз. Одан соң касенің 2 касе көлемінде, осылай касенің көлемінде күріш алып, жақсылап осылай су мөлдір болғанша жуып тазалап алып, ыдысымызды осындай маргариннің көмегімен алдын ала маргариніміз толықтай езілгенше араластырып, артынан жуылған таза күрішімізден салып, аздап қуырып, дәміне қарай тұзын салып, жаңағы күрішті өлшеп салған касемен 2,5 кеседей қайнап тұрған ыстық судан құйғаныңыз дұрыс. Күрішіңіз батып тұратындай болса жеткілікті. Бетін жауып, небәрі 20-25 минутта баяу отта пісіріп алатын боламыз. Бізде осындай жабыспайтын, үгітіліп тұратын күріш дайын болады. Мінекей біздің тамағымыз дайын болып қалды. Ең соңында мінекей мен қаймақты соусқа осындай укроп қостым. Бұл міндетті емес, қалауыңызша. Енді осылай жаңағы піскен күрішімізді бөлек осындай касеге салып алып, нығыздап, ешқандай майды жағу қажет жоқ. Көріп тұрғаныңыздай оңай алынады. Әдемі қылып осылай беретін боламыз. Ас болсын баршаңызға.